Қайырлы күн достар. Бүгін біз не болды? Бүгін біз менімен жарысып жылап жатыр. Ата-анамыздың үйіне шықтық. Жолдасым бізде командировкаға кетіп бара жатыр. Сондықтан біз сол жақта қалатын боламыз 2-3 күнге. Біз келдік, уже келе салып, мына жерге качеляға отырып жатырмыз. Баламыз сразу бірден качеляға жүгіріп жатыр ғой, кіре салып. Үйге әлі кірген жоқпыз. Мен сол шлепкамен шыға салдым үйге. Сол бүгін ауа райы деген күшті болып тұр. Шөптердің бәрі өсіп, гүлдер шығып, ана жақта көшеде 2 тюльпан шығыпты. Мен мамамның осындай кішкентай ғана бақшасы. Мына жерде біз огурцы, помидор сондай егетінбіз. Сары қалдақтар өсіп жатыр екен қазір. Мына жақта тапшан. Тапшан, жазда шай ішеміз мына жақта. Қайда барасың? Неға жүр. Келе салып мынандай ойыншықтар алып қойыпты атасы. Осымен ойнап жатырмыз сразу. Заттарымызбен ана жақта мың заты. Пакет болып кеттік. Бізде келе салып уборка болып кетті. Мамамның көмектесіп жібереді. Ана жақтың бәрі балдардың кішкене кеп шығып жатыр. Бүгін ет асып жатыр. Мына жақта жылқының еті, қарын сондай салып қойдық. Асықпай пісе берсін деп, как раз кешке қаратай папам жұмыстан келеді дегендей. Мына жақта пиязы қазір сорпасынан құйып қайнататын боламын. Сосын мен магазинге барып келдім. Қазір шай ішетін боламыз. Магазинге барып, әшейін кішігірім. Мына жақта суда келдім. Мынандай шайға жұмсақ печенье бар ғой, сондай. Осыны жақсы көремін менше. Осының ішінде мындай орех сияқты, бірақ орех емес, ана өзінің қамыры ғой, сгущенкамен. Мынақтап огурцы, помидор, банан ала салдым. Қазір енді шай қоямын. Aç kapıyı oğlum. Aç kapıyı, kapatma. Осы есікті жауып қоя береді қайта-қайта. Aç kapıyı, aç. Сосын мына жерден өте алмай, ходулықпен құлайды. Негізі біз ходулыққа отырмаймыз, просто мамаларымыздың үйімізге келіп, кішкене отырсын деп неттім да. Мына жердің бәрі ойыншық. Мен мына жерде шай ішіп отырмын. Қазір мамамдар үйде жоқ, папамдар қазір бізде жаңбыр жауып тұр қатты. Күтіп отырмын. Қыз келу керек. Достар, қалдарыңыз қалай? Біз қазір, біз емес, мен өзім шай ішіп отырмын. Шай ішіп отырғанда болса ас болсын. Үйде ешкім жоқ, далада жаңбыр жауып жатқан, жаңа қазір жоқ қой. Өзім туралы қысқаша айтып өтейін, достар. Жолдасыммен, өзім балапанымызбен қазір Алматыда тұрып жатырмыз. Дәл қазіргі уақытта жолдасымның жұмысына байланысты біз осында тұрып жатырмыз. Бұрын негізі Түркияда тұрған болатынбыз. Енді екі елдің арасында осылай барып келіп жүрміз қазір. Бірақ жолдасым осында қалады деген нақты нәрсе жоқ. Біз енді жұмысы қайда болады, біз сонда боламыз деген нәрсе. Менде екі елдің видеолары да бар, достар. Екі жақтан да бөлісіп тұрамын. Күнделікті лайф историялар, инстаграмда да бөлісіп тұрамын. Жалпы Түркия туралы ақпараттар және де діни, сондай уағыздар деген сияқты өзіме ұнайды. Пайдалы нәрселермен бөлісіп тұрамын. Егер сіздерге қызықты болса, достар, қолдап, мені лайктарыңызды басып, көбірек комментарий жазып, сөйтіп тұрсаңыздар өте қуанып қалар едім. Ата-енем, қайнақбилерім, қайнағаларым барлығы Стамбулда тұрып жатыр. Олар осы біз Құрбан байрамда баратын боламыз, иншалла. Сол кезде, сол жақта кездесетін боламыз. Туысқандарды зиярат етуге барамыз. Зиярат етуге деген, яғни көрісуге деген мағынада. Барынша маған қолдау көрсетсеңіздер күшті болатын еді. Түркияның да, осы Алматының, Қазақстанның да видеоларын сіздермен бөлісемін барынша. Бұйырса осы құрбанда барған кезде тағы да құрбан айт Түркияда жалпы қалай өтеді, оларда қалай мал сойылады, вообще ол жақта қалай туысқандар бір-бірімен қалай бір-бірін құттықтайды деген сияқты, соның бәрін иншалла деп айтайын, көрсететін боламын. Бөлісуге тырысамын бар. Сәлем достар, қалдарыңыз қалай? Бүгін бізде екінші күн. Папамыз Өзбекстанға неге кеткен, командировкаға. Айтып өткенде ұмытып қалған шығарсыздар, естімеген, білмеген кісілерге. Бұйырса енді келеді осы 1-2 күнде. Біз сол баламызбен ата-анамыздың үйіндеміз қазір. Мен магазинге шығып бара жатырмын. Қазір кешкі шайға мыналар алып келейін деп.
таңдар шығып кетіпті уже жаңа түрі. Бұрында басқаша еді ғой таңдар. Осындай таң шықты. Осы магазинде выбор көп, маған ұнайды. Еще мынандай моцарелла, Емердің моцарелласы жақсы. Одан кейін мынандай қараңыздаршы, иранский сырлар бар. Неше түрлі сырдың түрлері көп мына жақта. Мыналар европейский сырлар, бұндай да алмаймыз. Мындай жақсы да мыналар. В общем, достар, мен деген не алам деп 2 сағат магазинде жүріп, мороженое алдым, печенье алдым, кешегіндей, и пияз, сондай майонез, сондайлар алдым. Мороженое жемей келіп көп болды, сосын үйдегілерге де. Достар, нақылады, Аль-Хафиз, бисмилlah, кіші, жол! Аль-Хафиз деген жол. Алланың есімі, достар. Ит деген дәу ит екен, тек артынан қалмай келатыр да, қорқып келатырмын ше. Құдай сақтасын. Үйге кірдім. Достар, негізі Аль-Хафиз есімді айтып жүруге тырысыңыздар, себебі ол Алланың қорғаушы деген мағынаны білдіреді. Қандай қиын жағдай болмасын, қандай не болмасын, сол есімді айтуға тырысыңыздар. Мен өзім сол есімді көбірек айтуға тырысамын, осындай ит болсын, былай қорыққан кезде сондай нәрсе көп, осы есімді айтуға тырысамын. Әңгіме айтайық, достар, түрік отбасында да көп түсіре бермеймін, себебі ол кісілер бізде жалпы дінге жақын адамдар. Сондықтан ондай нәрсе ұнатпайды. Вообще камера деген нәрсе, Инстаграм не дегенді ұнатпайды. Қайнатам да сондай, өзім енем де сондай, және де қайнақбилерім де ұнатпайды. Сол достар, сондықтан мен ол кісілерді енді Инстаграмнан көрген шығарсыздар. Отырып, беттерін көрсетіп, түрлерін көрсетіп, өйтіп жеке мен бәрін өйтіп түсіре алмаймын да. Сіздер де түсінеді деген ойдамын. Енді сол сіздерге түсінікті болу үшін просто кішкене қысқаша айтып жатырмын. Кстати, жаңа мынандай печенье алдым, достар. Осындай чайға күшті, мынандай. Как муравейник деген осындай. Осыны алдым. Қазір. Мынаны бәрін сүртейін деген ғой, мен сол сүртіп. Түркияға барамыз, сіздерде сондай сұрақ болмас үшін жаңадан келіп жатқан оқырмандарыма сөйтіп бәрін таныстырып жатырмын. Қазір мен мысалы өзімнің Түркиядағы сол жаңа күйеуімнің туысқандарының өздері уже мені біледі да, осылай түсіретінімді. Ол кісілер уже баяғыдан біледі мені түсіретінімді. Просто түсіріп жатқан кезде маған айтады, тек біздің қолдарымызды түсір, бізді көрсетпей қойсаң жақсы болатын еді деген сияқты, просто солай айтады. И мен сол бойынша осылай шай ішіп отырған бізді жаңа сондайларды қысқа бет түсіріп өтемін да. Жалпы достар, мен бұндай түсіру не дегенді мен 2020 жылы бастағанмын. Осындай тамақтарды, түрік асханасын түсіріп бастаған болатын мен басында. Сөйтіп мен әлі күнге дейін осылай Инстаграмға нетіп жүргізіп келе жатырмын. Декабрьде бастадым ғой, осы 3-4 ай ғана болды. Достар, мен канал ашқаныма осы декабрьде аштым. Декабрьден январь, февраль, март, апрель 4 ай болыпты ғой. 4 айда осы достар, мен жаймен осылай сіздермен бөлісіп жатырмын. Сондықтан маған кішкене поддержка беріп, көмектесіп, қолдауларыңызды білдіріп, андай жаман комментарий жазбауларыңызды сұраймын. Себебі жаман комментарий жазған сайын уже адам түсіргісі келмей қалады да, желанием бәрі кетіп қалады. Достар, сол барынша мен сіздерге енді менің мақсатым просто енді түрік халқының мәдениеті, салт дәстүрлері, күнделікті мысалы тұрмыс тіршілігі деген сияқты сондайлармен таныстыру, және өзіміздің де сіздерге қазақтың өзіміздің жаңағы күнделікті осы өмірде болып жатқан лайф нелерімізді просто бөлісіп отырамын да. Енді бірақ обязательно енді міндетті түрде я сіздерге пайдалы болу үшін де дейді ғой, мынандай рухани сондай күшті жақтарын сіздерге де пайдам тисе екен деп сондай нәрселерді түсіргім келеді негізі көбінесе да. Өйткені мен өзім Стамбулға барған сайын азанды естісем прям жүрегім ниет кетеді таңдайшы, прям ести бергім келеді, прям күшті болып қайтамшы. Барған сайын сол азан негізі вообще керемет нәрсе ғой. Просто бізде Алматыда енді сондай нәрсеге жетіспейді да. Азан бар, бірақ бізде естілмейді ғой енді. Үйде отырғандықтан мынандай мысалы қатты естілмейді. Сол азан бізде болғанда күшті болушы еді да, тоже қатты осындай мешіт көп болғанда деп. Стамбулдың ең үлкен плюсы сол жері да. Түркияны байланыстырған Қазақстан. Алматыда таныстық, Алматыда осы үйлену тойымыз болды, жақта болды, жұмыста таныстық.
мысалы оға дейін де мен қанша рет Түркияға барып жүрген адаммын ғой. Мысалы ол жақтан алла тағаланың бұйрығымен барлығы ше Түркияда кездестірген жоқпын да. Мысалы өзімнің жолдасым вообще мен мысалы түрікке шығамын деген менде ойда болмағанда достар. Сондықтан не андай жазудың қажеті жоқ та, неге қазақ таппай қалдым ба, бүйтпей қалдым ба деп ше вообще түсіме кірмеген да мен түрікке шығамын деп ше вообще ол сондай тағдыр. Сол кезде көзім жетті да, мен тағдырды алла тағала өзі вообще сондай, алла тағаланың планы дейді ғой, жоспары. Алла тағала егер өзі нететін болса, вообще ештеңе не өзі былай аяқ асты сондай болмайды. Сол адамның иманы, жаңағы дінде болу, мұсылман болу маңызды ғой. Қазір огурцтан пияз қосып, майонез қосып жасағым келіп тұр ше. Кейде сондай салаттар сағынып кетемін да мен. Оларда салат көбінесе йогуртпен жасалады да. Йогурт дегеніміз ол мынандай ұйытылған айран дейді ғой, сондаймен. Сондайларды қосады и чеснок қосып, зәйтүн майын қосып солай жасайды да. А енді бізде ондай мүлде жоқ қой бізде. Бізде либо майонезбен, либо вообще майонезсіз. Негізі мен өзім сарымсақ, пияз дегендерді жақсы көремін. Қазір мен сол пияз қояйын деп тұрмын. Қазір майонез әкелдім, жаңа майонезбен жасамақ болсын. Салат дайын достар.